Президенттің алтын сапа сыйлығын алуға үмітті отандық тауар өндірушілер қызу дайындық үстінде. Солардың қатарында атақты этнодизайнер Ырза Тұрсынзада бар. Биыл ұлттық кәсіпкерлер палатасы ұйымдастыратын Қазақстанның үздік тауары байқауына қатысуға бел буған қолөнерші ұлттық бұйым әуесқойларына үлкен сый әзірлеп жатыр. Этнодизайнермен тілдесіп қайтқан әріптесім Дариға Ташенованың репортажы. Алтын Орда авторлық дизайнын ашқан кәсіпкер Ырза Тұрсынзада. Ол алғаш рет Қазақстанның үздік тауары байқауына 2010 жылы қатысыпты. Кәсіпорын тек жүлделі орындарға ие болған. Жыл өткен сайын ұлттық нақыштағы көрпе, жастық, өрнектелген бұйымдарға көпшіліктің сұранысы артып келеді. Бұл дизайнердің пікірі. Біздің шығарып жатқан өнімнің терең тарихи мазмұны бар. Ол біздің сонау ықылым заманнан келе жатқан, қазақтың қара шаңырағынан келе жатқан біздің ұлттық интерьеріміз. Оны заманға лайықты қылып, жаңа заманауи брендтермен бәсекеге түсе алатындай қып, өте үлкен, өте жоғары сапада шығару, өте жаңағы терең мазмұнын заманға жаңғырту оңай дүние болмады. Биылғы байқауға этнодизайнер су жаңа бұйымдарын әзірлеп жатыр. Ол үшін кәсіпкер астанадағы ұжымымен күні-түні тынымсыз жұмыс жүргізуде. Қолөнерші өз өнімінің тұтынушыларын жаңа туындысымен таңғалдырмақшы. Ырза Тұрсынзаданың пікірінше, авторлық дизайн үйінің шығаратын бұйымдары алтын сапа сыйлығына лайық. Себебі қазақ халқының ұлттық өнеріне деген махаббатында деп есептейді этнодизайнер. Ол менің жеке басымның еңбегі емес, ол бүкіл қазақ халқын тәрбиелеген, ұлтты тәрбиелеген аналар мен әжелердің еңбегі. Ол кісілерге ешкім марапат берген жоқ. Сол кісілердің марапатын мен алып жатырмын қазіргі заманда. Сондықтан мен осы өнерді үйреткен анама, апама, әжеме үлкен рахмет айтамын. Алтын сапа және Қазақстанның үздік тауары сыйлықтары отандық кәсіпкерлерге 2006 жылдан бері табысталуда. Осы уақыт ішінде оларға 7000-нан астам кәсіпорын қатысып үлгерген. Сайыс жеңімпаздары 3 санат және 3 аталым бойынша анықталады. Биыл байқауды ұйымдастыруды ұлттық кәсіпкерлер палатасы қолға алды. Мекеме шараны барынша ашық өткізуге бел буып отыр. Дариға Ташенова, Ержан Қанапиялы, 24 KZ, Астанадан.